Армысыздар, ТДК Қыргек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Бас прокуратура қашқын банкир Мұхтар Әблязовке қатысты мәлімдеме жасап, қазақстандықтарда оның құйтырқы әрекетінен сақ болуға шақырды. Аймағымызға Сириядағы соғыс аймағынан 116 адам оралды. Олардың 90% Орал қаласынан. Орал қаласының тұрғыны аса ірі көлемдегі есірткімен ұсталды. Еліміздің бас прокуратурасы Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысы экстремистік ұйымына қатысты брифинг өткізді. Бас прокуратура қашқын банкир Мұхтар Әблязовке қатысты мәлімдеме жасап, қазақстандықтарды оның құйтырқы әрекетінен сақ болуға шақырды. Өздеріңізге мәлім, Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысы біздің елде экстремистік ұйым болып танылған. Ал ұйым жетекшісі Мұхтар Әблязовтың алаяқтық әрекеттерінен қазақстандықтар ғана емес, француздар, немістер, америкалықтар да зардап шегуде, деді прокуратураның ресми өкілі Оксана Питерс. Өздеріңізге мәлім, бас прокуратура қазақстандықтарда 22 ақпанда өтеді деген заңсыз митингке шықпауға шақырды. Мұхтар Әблязов офшорлық мемлекеттерді пайдаланып 7,5 миллиард ақш долларын жымқырғаны мәлім. Бас прокуратурада өткен брифингте Әблязовтың жасаған қылмыстарына шолу жасалды. 90-шы жылдары бизнеспен айналысқан Әблязов Кегок ұлттық компаниясын және энергетика министрлігін басқарғанды. Энергетика министрі кезінде жемқорлық жасаған үшін 2002 жылы 6 жылға бас бостандығынан айырылды. Сотталып түрмеде отырған кезінде елбасы мен халықтан кешірім сұрап, түзелуге уәде бергенді. Бірақ бостандыққа шыққан соң ол уәдесін ұмытып, тағы да қылмыстық әрекеттерге барды, делінген прокуратураның мәлімдемесінде. 2005 жылы өзінің бизнес серіктесі БТА банкінің төрағасы Тәтішевті өлтіруді ұйымдастырғаны ашық сотта дәлелденді. Қылмыскер Тоқмәди Тәтішевті аңаулау кезінде Әблязовтың тапсырысымен өлтіріп, оны жазатайым оқиға ретінде көрсеткенін, ол үшін 4 миллион ақш долларын алғанын мойындады. Дізе берсек, Әблязовтың қылмыстық әрекеттері сан түрлі. Ол өзі құрған фирмаларға жалған құжаттар арқылы миллиардтаған несиелер беріп, жеке пайдасына жаратып отырған. Ұрланған қаражаттарға Әблязов акциялар, элиталы үйлер мен пәтерлер, ұшақ сатып алған. Қылмыстары әшкерленген соң 2009 жылы Ресейде, кейін Англияда, 2012 жылдан бері Францияда бас сауғалап жүр. Миллиардтарды жымқырған үшін Ресей, Украина мемлекеттері де оған іздеу салған. Ал Мұхтар Әблязов құрған Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысы біздің елде экстремистік ұйым болып таң. Бас прокуратура қазақстандықтарды Әблязовтен сақ болуға шақырды. Құрметті отандастары, бүгінде Әблязов халық мүддесін желеу етіп, жалған ұранмен азаматтарды заңсыз акцияларға үгіттеуін жалғастырып келеді. Ол сіздерді қоғамда әлеуметтік алауыздық және ұлтаралық қақтығысты тудыру үшін пайдалануда. Оған бір-бірімізге деген сенімімізді жоғалтқанымыз тиімді. Әблязовтың көксегені еліміздің тыныштығы, азаматтарымыздың амандығы емес, жеке басының мүддесі, мәнсабы. Еске сала кетейік, Қазақстанда Мұхтар Әблязов жасаған қылмыстары бойынша сырттай 20 жылға сотталған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыргек телеарнасы, Елордадан. Орал қаласының тұрғыны аса ірі көлемдегі есірткімен ұсталды. 1970 жылғы тұрғынның мекен жайынан табылған есірткі сараптама қорытындысына сәйкес кептірілген марихуана болып шықты. Тәркіленген есірткінің жалпы салмағы 4 келедей. Күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігіне сәйкес тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл бап бойынша айыптығы 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады. Сонымен қатар 1985 жылғы әйел есірткі затын өткізу сәтінде қолға түсті. Сараптама қорытындысына сәйкес бұл 0,000-нан 1800 грамм синтетикалық есірткі болып шықты. Сондай-ақ полицейлер 1999 жылғы тұрғынды ұстады. Ол ер адамға 0,000-нан 170 грамм альфа-пиролидино валерофенон есірткі затын сатқан. Бұл күдіктерге Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 297 бабы 1 бөлігіне сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Ұсталған азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 4 тармағымен сотқа дейінгі тергеу басталды.
Аймағымызға Сириядағы соғыс аймағынан 116 адам оралды. Олардың 90% Орал қаласынан. Мұндай ақпар өңірлік коммуникациялар қызметінде белгілі болды. Бүгінде олар қоғамдағы әлеуметтік бейімделу орталығында тұрақталып, тиісті сала мамандарынан психологиялық, теологиялық көмек алуда. Жусан операциясы жүздеген қазақстандықтарды соғыс аймақтарынан қайтаруда. Бастама аясында Сириядан өз отанына 30 әйел мен 87 кәмелет жасқа толмаған бала оралды. Брифинг баяндамашылары бүгінде оларға тек әлеуметтік және психологиялық қолдау ғана емес, сонымен бірге заңгерлік көмек қажет екенін атап өтті. Діни бірлестіктер болсақ, діни бірлестіктер бойынша олар деген мына заңсыз тіркеуден өтпеген на евангелистан баптистан одағы дейді, религиозный община, діни қауым, соларға қатысты не толтырылған әкімшілік нелер, хаттамалар. Ал сосын жаңа тағы да айта кетейін, көбінесе мына бізде деген өз әлеуметтік парақшаларында Қазақстан Республикасында тыйым салынған экстремистік материалдар жариялау бойынша, сол бойынша. Жеке тұлғалар. Сонымен қатар қылмыстық атқару жүйесі мекемелерінде теологтар үлкен жұмыс атқаруда. Орал абақтыларында терроризм қылмысы үшін сотталған 30-ға жуық адам жазасын өтеуде. Теологтар олармен айына кемінде бір рет кездеседі. Осының нәтижесінде 10 сотталушы дәстүрлі исламның пайдасына радикалды көзқарастардан бас тартқан. Ағымдағы жылы полиция департаментімен 2 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Құқық бұзушылықтардың басым бөлігі діни әдебиетті рұқсатсыз тарату, Қазақстан Республикасына аумағында тыйым салынған экстремистік материалдарды өз әлеуметтік парақшаларына орналастыру және тіркелмеген діни қауымдардың қызметін атқаруы дейді. Сонымен қатар брифингте биыл білім беру ошақтарында хиджаб киюдің бірде-бір оқиғасы тіркелмегені айтылды. Ақбота Болатқызы, Айболат Жағыпбаров, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында кейбір тұрғындардың үйінде өздері білмейтін қосымша адамдар тіркеуде тұрғаны анықталды. Әдеттегідей ай сайын қоқыс үшін келетін түбіртекті алған тұрғындар үйлеріне жаңадан тіркелген адамдарды танымайтындығын айтады. Нақтырақ айтсақ, шын мәнінде бір үйде 2 адам тіркеуде тұрған болса, олардан бөлек 3 тіпті кейде 4 адам қосымша тізімнен табылған. Бұл мәселе Орал қаласында былтырғы жылдан бері айтылып келеді, бірақ әзірге нақты шешімін таппай отыр. Ал қаладағы қоқысқа жауап беретін Орал таза сервис мекемесі өз тараптарынан төмендегідей түсінік берді. Тақырыпта тілші тарқатсын. Үйлеріне бүгде адамдардың қалай тіркелгені белгісіз. Қала тұрғындары бұл мәселені біраздан бері қозғап келеді. Солардың бірі біздің кейіпкеріміз. Әдеттегідей өз үйіне келген түбіртектен 5 адамның тіркеуде тұрғанын білген. Ал шын мәнінде осы үйдің құжатында 3 адам жазылыпты. Нам приносит квитанцию за свет. Үйге түбіртек келді. Біреуі суға, біреуі қоқыстың ақшасын төлеуге арналған. 2 ақпарат бір түбіртекте, бірақ 2 түрлі. Қоқысқа арналған түбіртекте 5 адамға ақша төлеңіз деп толтырылған. Ал біздің үйде тек 3 адам тіркеуде тұрмыз. Мына 2 адамның қайдан шыққанын білмеймін. Бұл мәселені Орал таза сервис қызметкерлері біледі. Бұған дейін бірнеше тұрғын мекемеге келіп мәселелерін жеткізіпті. Мамандардың айтуынша, осыдан бірнеше ай бұрын барлық ақпарат сақталған базаға өзгеріс жасалған. Екінші база сол өзгерістерді көтере алмай, соны ақауға соқтырыпты. Соның кесірінен абоненттердің мәліметтері ауысып, біреулеріне адам саны қосылып кетсе, ал кейбір абоненттерден керісінше адам саны кем қалған. До этого была программа 1С предприятия. Біз бұрын 1С бағдарламасымен жұмыс жасадық, кейін басқа бағдарламаға көштік. Сол кезде 1С ақпараттарды 2-ші бағдарламаға көшіру кезінде бағдарламада ақау болған. Соның салдарынан кейбір абоненттерде ақпараттар ауысып кеткен. Біз қазір 80% абоненттермен есеп айырысып үлгердік. Егер абонементтерде проблема болса, бізге келсін. Бізде міндетті түрде есеп айырасыз. Қоқыстың ақшасын төлеу барысында кездесетін қиындықтар бойынша Орал таза сервис мекемесі тұрғындарды қабылдауға дайын екендіктерін жеткізді. Мекеме ақау салдарынан артық адамдар тіркелген абоненттердің көбімен есеп айырысып үлгерген. Бүгінде тұрғындардың 80%-ның ақшасы қайтарылған көрінеді. Ал қалған абоненттермен әлі жұмыс жүріп жатыр. Жанат Көшкінбай, Мирлат Жағыпбаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Мичуриндік тұрғындар таңертең жұмысқа бару үшін автобусты сағаттап күтеді. Қыста тоңып, жұмысқа кешікпеу үшін таксимен қалаға жететін кездеріміз көп дейді. Ауыл тұрғындардың көбі Бөрлі тау мен Мичуринді жалғайтын номері 3-ші маршрутпен қатынайды. Автобус уақытылы жүрмегесін таңертең ересектер жұмыстан, ал студент пен оқушылар сабақтан қалып қойып жатады. Ауыл тұрғындары жұмыстан қайтар шақта такси қызметін жиі қолданатынын айтады. Ал қалтасы көтермейтіндер үйлеріне жаяу қайтады.
қайтуға мәжбір. Қаланың іргесінде тұратын азаматтардың бірақ талабы бар. Ол номері үшінші маршрут уақытылы қатынаса дейді. Толғырақ Ажар Хамитова баяндайды. Дом интернатта істеймін, соған деген мен 1 сағат, 2 сағат күтетін күндерім бол. Таңертең ақта жұмысқа жаяу барамыз. Вообще мына 3 түгін жүрмейді, мынаған деген бір шара қолданбаса, мен 1 сағат болып мен тұрғаныма бұлардан қатып қалдым. Өзіміз поликлиникамызға жете алмай тұрмыз үшті. Міне енді келеатыр 1 сағат дегенде. Мечерендік тұрғындар нөмір 3-ші маршруттың жұмысын осылайша бағалайды. Тұрғындар қалаға қатынау үшін қыстыгүні автобусты көп күтеді, тіпті 1 сағат күтіп жұмысқа кешікпеу үшін таксимен қатынайтын көрінеді. Азаматтар автобустың жұмысын сынға алып отыр. Тұрғындардың бірақ талабы бар. Жиі-жиі жүріп тұрса автобустар бізге де ыңғайлы, оларға да пайдасы ғой. Кәдімгідей адамша айтқанда қанша күтесіз? Кейде 15 минут, кейде жарты сағат, кейде 45 минут, кейде жаяу кетеміз жұмысқа. Мен жұмысым жақын, жаяу барып тұрамыз. Маршруттардың жұмысына байланысты тұрғындардың талабын сала мамандарына жолдап көрдік. Әкімдік пен тасымалдаушы компания арасындағы келісім шартқа сәйкес қала мен ауылды жалғайтын маршруттың саны 22 болуы тиіс. Алайда күнде жолға 8 немесе 10 шақты автобус шығатын көрінеді. Согласно договору, заключённому в 2013 году, 2013 жылғы жасалған келісім шарт негізінде нөмір 3-ші маршрут ПАП нөмір 1-ші тасымалдау компаниясына тиесілі. Маршруттың ұзындығы 66 шақырым. Ол Плодовошныйдан Бортауға дейін барады. Келісім шартқа сәйкес күнде жолға 22 автобус шығуы тиіс. Алайда бүгінгі таңда тасымалдаушы компания бұл талаптарды орындап отырған жоқ. Қазіргі таңда жолға небәрі 10 шақты автобус қана шығады. Сол себепті интервалда бұзылады. Тұрғындардың талап тілегін бірнеше мәрте тасымалдаушы компанияға хат ретінде жолдаған едік. Тұрғындар автобустың жүруіне байланысты шағымдарын 109 ай көмек қолы орталығына жолдай алады. Сала мамандарының келтірген дерегіне сүйенсек, өткен жылдың аяғымен биылғы жылдың қаңтарында жолаушыларға билет бермей, жолаушылар тасымалдау ережесін бұзған 6 автопарк 700 мың теңгедей айыппұл төлеуі тиіс. Бұған дейін Бұқарамен кездескен қала әкімі қоғамдық көліктің жұмысын сынға алып, аталмыш саладағы мәселені көктемде шешеміз деп уәде бергенді. Қала әкімі уәдені қашан орындамақ? Автобуспен қатынайтын тұрғындардың талап тілегіне қашан құлақ түрлері? Уақыттың еншісінде. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақ телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында өзіңді туберкулезден ақсақта атты айлық басталды. Осы айлық аясында кез келген облыс тұрғыны туберкулезге қарсы тегін тексерістен өте алады. Айлық 24 ақпан мен 24 наурыз аралығында жүреді. Дәрігерлер Батыс Қазақстан облысында туберкулез аурумен ауыратын адамдар саны жыл санап азайып келе жатқанын айтып отыр. Бұл әрине дәрігерлердің адамдарды уақытылы тексеруі нәтижесінде қол жетіп отырған жетістік. Біздің арнаның тілшілері Батыс Қазақстан облысы туб диспансерлік ауруханасында болып, мән-жайды көріп қайтты. Қазіргі медицина туберкулезді емдейді. Туберкулез жазылатын ауру. Тек уақытында анықтап, уақытында емделу керек дейді дәрігерлер. Абырой болғанда 2019 жылы Батыс Қазақстан облысы бойынша туберкулездің асқынған күрделі түрімен ешкім ауырмаған. Мұның өзі үлкен жетістік дейді аққалаттылар. Туберкулез излечимое заболевание. Туберкулез емделетін ауру, тек уақытында қаралу керек. Біз тұрғындарға жиі айтып жүрміз. Уақытында тексерілу керек деп. Ерте анықталған ауру ерте емделеді. Біз бұрын туберкулезді күрделі түрін анықтау үшін бір ай уақыт тексеріліп жүргізетін едік. Қазір бір туберкулездің күрделі түрін 2 сағатта анықтаймыз. Осылайша бір аптаның ішінде нұсқаумен ем белгіленеді. Иә, қазіргі заманауи медициналық құрал-жабдықтар туберкулезді ерте анықтауға мүмкіндік беріп отыр. Бұрын бір ай бойына жүргізілетін зерттеу қазір 2 сағатта адамға нақты диагноз қойылады да дереу емделуге жібереді. Негізі аурудың жабық түрін немесе ашық түрін біз микроскопия, қақырықты микроскопиялық зерттеу арқылы анықтаймыз. Если микроскопия жасағанда біз туберкулез таяқшаларын тапсақ, әрине ол халықта айтылады туберкулездің ашық түрі деп. Ондай аурулардың барлығы бізде стационарда осы облыстық ауруханада емделеді. Ал егер жаңағы жабық түрімен ауыратын адамдар болса, немесе оларды жаңағы айтамыз ешқандай қоршаған ортаға зияны келтірмейтін ауру, ондай аурулардың науқастарды біз өздерінің сол поликлиникаларында амбулаторный түрде бастап емдейміз. Қазір ауруларға видео бақылау жасауға да мүмкіндік бар. Әсіресе үйден емделетін науқастарға арнайы планшеттер беріледі. Қазір аурухана балансында 30 планшет бар. Осы планшеттер арқылы дәрігерлер науқасқа видео арқылы
шығып, оның дәріні уақытылы ішкенін қадағалап отырады. Кейін видео бақылау тоқтатылып, науқас өз тірлігін жалғастырады. Бұл әдіс науқас үшін тиімді. Емханаға келудің қажеті жоқ, үйден шықпайды, жылы жерде жатып, дәрігерлермен видео тексеріс жүргізіп, емделе береді. Батыс Қазақстан облыстық туп диспансері 225 адамға арналған. Қазір бұл жерде ем алып жатырғандар бар. Осы туберкулезге қарсы емдеу мекемесіне емделіп жатырмын. Бұнда енді осы бөлім меңгерушісі Марлен Сагенишев, сосын қасындағы өздерінің мейірбикелері барлығы да емдомдарын сапалы түрде жүргізеді. Мына ақ халатты абзал жандарға көптеген алғыс білдіреміз. Дәрігерлер туберкулезден сақтану үшін алдымен тазалық шараларын сақтау керектігін айтады. Туберкулез адамға түшкіргенде, жөтелгенде және ауа арқылы ауру адамнан сау адамға жұғады. Егер ауру уақытында анықталса, емделу де тез. Туберкулез жазылатын ауру. Қазіргі таңда біздің облыстық туберкулезге қарсы диспансерінде науқастардың денсаулығы үшін барлық жағдай жасалған. Мына өздеріңіз көріп отырсыздар, бұнда жарық, жылы, жаңағы 5 мезгіл тамақ беріледі науқастарға. Сонымен қатар науқас емін бітіргеннен кейін шипажайларға тегін жолдамалары беріледі. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде. Әркім өз денсаулығына мұқият қарап, жылына бір рет толық тексерістен өтуі керек дейді дәрігерлер. Жанат Күшкінбай, Меруат Жаппаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Еліміз бойынша көктемгі әскерге шақыру науқаны басталады. Отан қорғауға аттанатын бозбалалар алдымен медициналық тексеруден өтіп, денсаулықтардың жарамдылығы туралы сыннан өткеннен кейін әскери бөлімдерге жөнелтіледі. Биыл Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне басқа да әскерлер мен әскери құрылымдарға 1994-2002 жылы туған жігіттер әскер қатарына шақырылады. Осы мәселе бойынша жиын өткізген Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков медициналық куәландыру мен әскер қатарына шақыру тәртібі туралы мәселелерді шұғыл шешу бойынша жұмыстарды тапсырды. Жыл сайын елімізде 18 бен 27 жас аралығындағы барлық жас жігіттер әскерге шақырылады. Жалпы көктемгі науқан кезінде облыс бойынша мерзімді әскери қызметке 700-ге жуық жігіт шақырылады деп жоспарланып отыр. Өткен жылы қорытынды бойынша шекара қызметінде тізім бойынша 218 жігіт өз қызметін өтеу керек болса, оның тек 117-сі жарамды болып әскер қатарына алынған. Басты себеп өз еркімен әскерге бармауы, тұрғылықты мекенжайы бойынша шақырту барысында қиындықтар, тағысын тағы. Айта берсең, себеп көп дейді әскери қызметшілер. Жоғары жалақы төленетін Ақтау, Атырау қалаларына вақтылық қайтыспен жұмысқа кетіп, содан бізде іздеу шараларын өткізгенде өте қиындық соқтырады. Басқа елді мекендер Орал қаласының жоғарғы және арнаулы орта оқу орындарға оқуға келіп, аудандардан әскери есепке тұрған студенттер оқу бітіргеннен соң әскери есептен шықпастан кері елді мекендері кетіп қалады. Ал өңірде 3 наурыздан бастап көктемгі әскерге шақыру науқаны басталады. Биыл әскерге 1994-2002 жылғы жігіттер шақырылмақ. Қала әкімі Абат Шыныбеков отан алдында борышын өтеу, әр азаматтың парыз екенін атап өтіп, көктемгі әскерге шақыру жұмыстарын пысықтауды тапсырды. Ендігі жерде тұрғылықты мекенжайға шақыру қағазы 3 рет жіберіледі. Өз еркімен келмеген жігіттер іздеуге салынады. Сонымен қатар әскер қатарына шақырылатын жастарға ортақ емхана мәселесін қарастыру жайы талқыланды. Қосымша медициналық сараптама өтуге және медициналық анализдерін тапсыруға тұрғылықты мекенжайы қарамастан ортақ бір емханаға бекіту. Ол дегеніміз қазір бізде Орал қаласында бірнеше емхана бар, поликлиника бар. Оған жібереміз жаңа обследованиеға. Одан кейін қарай таба алмай қаламыз ол әскерге шақырушыларды. Алайда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізгелі мұндай ортақ жүйе құру оңай шаруа еместігі де айтылды. Каждый поликлиника, каждый неге уже договор істейді, каждый балаға будет договор істеуге. Договор субподряда. Ол деген кішкене страховой бізде деген ФОМС бар, ФСМС. Именно ақшаны бөліп тұратын. Солармен де келісу керек. Олар деген, например, ол балаға ақшаның бәрі бір поликлиникаға беріліп, сосын ол деген, когда уже оплата істелінгенде кішкене қиындықтар болуы мүмкін. Барлық айтылған ұсыныстарды тыңдаған қала әкімі жауапты органдарға көктемгі шақыру жұмыстарын пысықтауды тапсырды. Жалпы әскерге шақыру жылына 2 рет жүзеге асырылады. Ең алдымен шекара қызметі, кейін қорғаныс министрлігі, соңғы болып ұлттық ұланның бөлімдеріне сарбаздар жасақталады. Мирман Нұрманұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Аялаған Алақан қоғамдық қайырымдылық қорының еріктілері өмірлік қиын жағдайға қалған балаларды ынталандыру бағытындағы жұмыстарын жалғастыруда.
Бұл жолғы бас қосу Нұрсұлтан қаласында өтті. Балғындармен кездесуге қалалық жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Дәулет Кәрібек келіп, оқушылармен түрлі тақырыпта сұхбат өрбітті. Аталмыш кездесу біздің облыста бастау алып, бұған дейін отбасылық үлгідегі балалар ауылының тәрбиеленушілері облыс басшысы Ғали Исқалиевпен емін жарқын кездескен болатын. Көбінде бізге мен жаңа айтқандай олимпиадалық чемпиондар келеді. Оның ішінде ең бірі ол ер Серік Сапиев. Ол міндетті түрде біздің балалармен қарым-қатынасы бар. Бір-екі балаларға осы жақта ертең оқуға түсу үшін грант ашып отыр, оқуларының ақшасын салып. Ертең балалар уже біздің мысалы мектепті бітіргеннен кейін сол ақша арқылы олар университетке ақылы түсіп оқи алады. Ақпанның 20-сы мен 23-ші аралығында мечта дүкендер желісінде жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылмақ. Аталмыш науқан дүкен сөресіндегі барлық тауарларға арналып отыр. Мечтадан бір тауар сатып алсаңыз 20%, екінші тауарға 50%, үшінші және төртінші тауарда 70%-ық жеңілдікпен алуға болады. Жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар. Ет жақын бауырларымыз бен тума туыстарымыздың көңілін көтеріп, қуантудан асқан бақыт жоқ. Ал ауа райының құбылмалы кезеңінде сапалы әрі қалтаны қақпайтын тауарды іздеп табу қиынға соғады. Бірақ осы мәселелердің шешімін мечта дүкендер желісі тапқандай. Аталмыш дүкеннің қабырғасында ақпанның 20-сынан бастап, 23-іне дейін жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылмақ. Акция барысында дүкеннен бір тауар сатып алсаңыз, оның 20%-ық құнын, екінші тауардың 50%-ын, ал үшінші, төртінші тауардың 70%-ық құнын сыйға алуға болады. Науқан барысында теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, компьютер түрмен ұялы телефондарды сатып алудан қапы қалмаңыздар. Самое время выгодно. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Науқан ақпанның 20-сынан басталып, 23-ші аралығында болады. Дүкеннен бір техника сатып алсаңыз, 20%, екінші тауардың 50%-ын, үшінші, төртінші тауардың 70%-дық құнын сыйға алыңыз. Сондай-ақ мечта дүкендер желісінде тауарды сатып алып, құнын 12 айға бөліп төлейтін мүмкіндік те қарастырылған. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан. Азиза, Сауда үйі мен Сырымдатұлы көшесі 11 мекен жайында асыға күтеді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.